Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Шоқ жұлдыздардың қалай жаратылғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Тәңірі тағала оттан бір топ шоқ жұлдызын алды да аспанға шашты. Ол қойдың тұрпатына ұқсап көктің екінші қабатына барып тұра қалды. Ол шоқ жұлдызға Адам атаның қасиетін дарытты. Адам ата жерде алғаш пайда болған пайғамбар еді. Бүкіл тіршілік одан басталды. Ол жұлдызды біздің түркі жұрты отамалы деп атайды. Ол күн мен түн теңескен шақта жарқырай жанып тіршілікті тірілтеді. Ұйқыдағы аңдар оянады. Топырақтағы дәнек қауызын жарады. Ағаштар бүршік атады. Қалың қар еріп жылғадан су ағады. Бұл жұлдыз туғанда адамдар шаттанады. Бір-бірімен көрісіп, көңілдегі сырларын ақтарады. Жаңа өмір, уыз тіршілік осы айда басталады. Бұл айды Наурыз деп те атайды. Құдай тағала топырақтан тағы бір топ жұлдызды жасады да аспанға шашты. Олар да көк жүзінде қалқып барып, торпақ бейнесінде құрала қалды. Оған Нұх пайғамбардың сипатын дарытты. Нұх топан судан аман шығып, Адам атаның тіршілігін қайта жалғаған пайғамбар еді. Оның кемесіне жайғасқан мақұлық қана тіршілікке жалғанды. Сондықтан бұл ай қауіп-қатер айы. Қалың қар еріп, өзен тасып, көктен шелектеп жауын жауып, таудан сел жүреді. Бұл бір қараған адамға топан суды елестетеді. Жер бетіндегі мақұлық біткен Нұхтың топан суынан қашқандай әсерде болады. Бірақ су сай-салаға құйылып, жаңа өмір жанданады. Нұх пайғамбардың қазығұртқа тоқтап, көңілі жайланғаны сияқты адамзатта селден құтылып, жайма шуақ тірлік кешеді. Жаббархақ келесі бір шоқ жұлдыздарды желден жасап аспанға шашып жіберді. Олар екінші қат көкке барып, теректің егіз бұтағындай тұра қалды. Бұл жұлдыздар Зауза деп аталды. Ол шоқ жұлдыздарға Жүніс пайғамбардың қасиетін дарытты. Жүніс пайғамбарды балық жұтып, 40 күн қарнында ұстаған еді. 41-ші күні ғана қамаудан босатты. Жүністің босағаны сияқты жер бетіндегі тіршілік те қар мен мұздың құрсауынан толық босайды. Бұл шоқ жұлдыздар желден жаралған соң жер бетінде самал тұрғызып, шалшық суды кептіріп құрғатады. Борпылдақ жерді қатайтып, бойына қуат береді. Жаратушы тағы бір шоқ жұлдыздардың ретін судан жаратты да аспанға шашты. Олар саратан бейнесінде кескін түседі. Ол шоқ жұлдызға Жүсіп пайғамбардың сипатын дарытты. Жүсіп өте сұлу болған еді. Сондықтан жер беті жасыл желекке бөленіп, сұлу табиғатқа айналады. Шоқ жұлдыз судан жаралғандықтан жер қойнына береке дарытады. Алла тағала келесі шоқ жұлдызды көк жүзіне шашқанда, олар арыстан бейнесінде сурет сызды. Бұл жұлдыздар оттан жаралған еді. Тәңірім оларға Дәуіт пайғамбардың қасиетін дарытты. Дәуіт көрікті қыздырып, темірден түрлі түйін түйетін ұста еді. Сондықтан шілдедегі шоқ жұлдыздар жердің бетін ер Дәуіттің көрігіндей қыздырып жібереді екен. Келесі шоқ жұлдыз Сүмбіле деп аталды. Ол шоқ жұлдызға Ыдырыс пайғамбардың сипатын дарытты. Тәңірім бұл жұлдыздарды топырақтан жаратқасын, олар жерге береке дарытты. Бүкіл жеміс пісіп, өнім бере бастайды. Ыдырыс пайғамбар ілімнің атасы болды. Сондықтан бұл айда жер бетіндегі адам баласының білімге деген құштарлығы артады екен. Мизам кейпінде тұрған шоқ жұлдызға Ыбырайым пайғамбардың қасиетін дарытты. Ыбырайым пайғамбар берекенің нышаны еді. Сондықтан бұл айда жер ана байлыққа кенеледі. Барлық тіршілік біткен бір тойып ұясына қор жинайды. Ол шоқ жұлдызды Құдай тағала желден жаратқан еді. Сондықтан адамның да пейілі желде есіп, таразының екі басындай ойнақшып тұрады. Мұнысы есегім судан өтті, егінім пісті деп қам көңіл жанға айналады. Шылқыған байлық тәңірін ұмыттырады. Жемісі піскенше берген тасаттығы садақа зекетін ұмытады. Ақырап шоқ жұлдызы Шаян бейнесінде сомдалды. Оған Шиш пайғамбардың қасиетін дарытты. Шиш ең алғашқы тоқыма тоқыған киімнің неше атасын тіккен пайғамбар еді.
Тоқымашылардың атасы кім десең, шиш деп айтар еді. Сондықтан бұл айда жер бетіндегі мақұлық біткен жүнін ауыстырып, қыстық киімін киеді. Өсімдік біткен жазғы киімін шешеді. Хақ тағала ақырап шоқ жұлдызын судан жаратқан еді. Сондықтан жаңбыр көп жауады. Қауыс шоқ жұлдызы аспанда садақ пен жебенің бейнесінде бейнеленді. Оған Аюб пайғамбардың қасиетін дарытты. Аюбтың денесін құрт жеп, ауыр сынақты бастан өткізген еді. Сонда да сабырын сындырмай, сынақтан аман шыққан. Бұл айда жер бетіндегі тіршілікке де ауыр сынақ түседі. Қыс қатайып, қыса түседі. Аюбтай сабыр сақтаған жан ғана табиғаттың суығына төзеді. Тәңірі тағала бұл шоқ жұлдызды оттан жаратқан еді. Сондықтан адам баласы отынмен де, ошақпен де дос болады. Ұлақ шоқ жұлдыздары тауешкі бейнесінде жасалды. Құдай тағала бұл шоқ жұлдызға Ғайса пайғамбардың сипатын дарытты. Дарытатын жөні бар. Ғайса осы айда дүниеге келген еді. Сондықтан тарсалықтар жыл басын Ұлақ айынан бастайды. Ғайса кедейлікпен күн кешкен пайғамбар еді. Сондықтан жердегі тіршілікті кедейшілік қыса түседі. Ұлақ айындағы ауыр азап пен қиындыққа Ғайсадай мықтылар ғана төтеп бере алады. Құдай тағала бұл шоқ жұлдыздарды топырақтан жаратыпты. Мұнысы топырақтай сабырға шақырған белгісі екен. Тәңірі тағала желден бір топ шоқ жұлдызын жасап, аспанға шашып жіберді. Ол шоқ жұлдыздар су құйғыш бейнесінде түзіле қалды. Бұл шоқ жұлдыздарға Сүлеймен пайғамбардың сипатын дарытты. Құдай тағала Сүлейменге желдің билігін беріп еді. Сондықтан Сүлеймен пайғамбардың атынан көнек айында жел қожалық етеді. Жел соқса, суық болып, басылса, күн жылынады. Құдай тағала бұл шоқ жұлдыздарды желден жасағандықтан да желдің билігі үстем болады. Бұл айды біздің түркі жұртында көнек деп атайды. Үт айындағы шоқ жұлдыздарды Тәңірі тағала судан жасапты. Оны аспанға шашқанда балық бейнесінде тұра қалыпты. Оған Мұса пайғамбардың қасиетін дарытты. Мұса өз халқын Перғауынның құлдығынан босатып алған еді. Сондықтан бұл айдың хикметі мынада. Бұл шоқ жұлдыздар тіршілікті қыстың құрсауынан босатуға тырысады. Бұл жұлдыздарды көргенде жер ана бусанып жылай бастайды екен. Бұл бір жағынан шоқ жұлдыздардың судан жаралған белгісі деп те атайды. Әуелден адам қамын Алла ойлаған деген. Тәңірі тағала 12 түп шоқ жұлдызды жаратқан себебі адам тіршілігіне пайдасын тигізсін дегені. Сонан соң Қызырды жерге, Ілиясты суға жіберді. Қызыр жердегі, Ілияс судағы жолаушыға болысып, тірлігіне қарасты. Онан соң Мұхаммед пайғамбарға бүкіл ғаламның рахымын берді. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.